Қосшы қаласындағы Илтов серіктестігі елімізде құс етінен жартылай дайын өнімдерді шығаратын бірегей кәсіпорын. Жұмыс сапарымен Қосшы қаласына барған облыс әкімі Марат Ахметжанов серіктестікке оң бағасын берді. Зауд өз жұмысын бірнеше ай бұрын бастаған. Бүгінде жартылай дайын өнімдер еліміздің әрі қалаларына жеткізіліп отыр. Алдағы уақытта Өзбекстан мен Ресей елдеріне экспортталмақ. Жаңа кәсіпорында Германия және Испания елдерінің жабдықтары қойылған. Илтов серіктестігі алдағы уақытта кәсіпорынды кеңейтуді көздеп отыр. Максимальная мощность на данный момент. Қазіргі уақытта жылдық қуаттылық 3000-нан астам тоннаны құрап отыр. Алдағы уақытта кеңейіп жылдық қуаттылықты 10-12 мың тоннаға дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз. Қазіргі уақытта инвестиция көлемі 3,5 миллиард теңге. Жалпы зауыты 100-ге жуық адам жұмыс істейді. Ал серіктестікке ет Макинс құс фабрикасынан жеткізіледі. Тіпті дәмдеуіштердің өзі отандық өнім. Зауыт аймақтың өнделген өнім үлесін арттыруға, тамақ өнеркәсібін дамытуға, жұмысты азайтуға мүмкіндік туғызып отыр. Лаура Дәулетбек, Дархан Жұбаев, Көкше, ақпарат.